Былтыр интернет алаяқтар мемлекетке 21 миллиард теңге көлемінде шығын келтірді. Соңғы 5 жыл ішіндегі ысырап мөлшері 55 миллиард теңгеге тең. Әккі әрекетпен айналысқан 35 мыңнан астам шетелдік интернет ресурс бұғатталды. 64 миллион жалған қоңырау шалудың алдалынды. Бұл туралы бүгін республикалық алаяқ нет жобасының 2 жылдық жұмысын қорытындылау жиынында айтылды. Құқық қорғау органдар мен волонтерлер заңсыз онлайн казинолары сияқты алаяқтықтың 200-ден астам схемасын әшкереледі. Бұл шара мемлекет басшысының заң және тәртіп атты тұжырымдамасы аясында ұйымдастырылды. Еске сала кеткен жөн, президент биылғы жолдауында үкіметке интернет алаяқтыққа қарсы іс-қимыл шараларын күшейтуді тапсырған болатын. Алаяқтықтың ең жиі таралған схемаларының бірі ол телефонға арнайы код жібереді. Кодты түрлі бір уақыттары почта келді дейді, бір уақыттары жаңағыдай гүл жібердік дейді, түрлі схемалармен адамдардың сенімдеріне кіру арқылы олардың аттарынан несие рәсімдеу деген секілді көп таралған қылмыстардың алаяқтық схемаларының бірі болды. Одан кейін қаржылық пирамидаларға адамдарды тарту, түрлі мысалы инвестицияның артына жасырынған түрлі бізде алаяқтық бар, солар азаматтарға байытамыз, ақшаларыңызды еселеп береміз деп ақшаларын алып, ортада былай айтқан кезде халықты бір алдап, олар өздерінің схемаларында дроперлер дейміз, яғни ортадағы делдал азаматтарды пайдаланып, сол схемаларға мысалға көбінесе студенттер, жұмысшы жастар, солардың барлығын кіргізіп, былай айтқан кезде екі тарапты былай шығынға ұшыратып отыр ғой.